Алаяқтардың Қазақстанның халық артисі Роза Рымбаеваның атын пайдаланып, ақша таратқандары белгілі болды. Алаяқтар әншінің атынан челлендж өткізіп, 7500 теңге таратылатынын айтқан. Олар Instagram желісіндегі аккаунтқа алғаш тіркелген 900 қазақстандыққа 7500 теңге көлемінде ақша берілетінін хабарлаған. Ол үшін желі қолданушылары аккаунтқа жазылып, жазбадағы комментарийге жеке мәліметін қалдыру керек болған. Роза Рымбаеваның ұлы Әли Оқапов бұл ақпаратты жоққа шығарып, отбасының бұл шараға еш қатысы жоқ екенін жеткізді. Бұл фейк, оған алданбаңыздар. Осы жолы алаяқтар анамның атын пайдаланып жатыр. Роза Рымбаева көмек, Роза Рымбаева дарит 10 миллионов, мұның барлығы жалған, деді Әли Оқапов. Сонымен қатар аталған аккаунттарға шағым түсіріп, бұғаттап тастауға кеңес берді. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.